Бәрін сәлем, достар! Сіздермен болған мен, Иско. Достар, қалайсыздар, жақсысыздар ма, достар? Бүгінгі, достар, видеода, короче, мен өзімнің ашқан Искостан еліме обзор жасайын деп жатырмын. Короче, достар, сіздерге тез тез обзорын түсіріп кетейін, сосын ертең тағы да видео шығуы мүмкін. Айтпақшы, бүткіл жаңағы ақпараттың бәрін осы Искостан туралы Телеграмнан білесіздер, достар. Описанияға нені, каналдың нені, каналдың, короче, описаниясын астыға тастап кетемін, төменге тастап кетемін. Короче, ол жақтан сіздер спаун етесіздер. Енді неге, серверге кіргенде осы жерден, короче, кіресіздер бүйтіп, Искостанға қош келдіңіз деген. Сосын шығасыздар. Енді сіздер выживаниеде боласыздар ғой, былай шығасыздар, өздеріңіз көресіздер. Әңгіме болып кеткен, ойсыңдар жүрді ма? Короче, достар, мына жерден осылай түсесіздер. Бізде енді министр, админ, охранниктер. Охранник жоқ енді пока что. Енді охранник дегенде қалай, не ғой енді, серверді охранять етеді, қарайды, короче, кім төбелесіп жатыр, кім төбелеспей жатыр, сол жақты қарайды. Солардың бәрі керек. Если что, менің личкама жазсаңыздар болады. Короче, осы жаққа келген соң паркур бар. Мен міне секіріп бастап отырмын. Мынаны кім қойғанын білмеймін, өзім әйтеуір сервер ашып қойдым өткеннен бері. Алихан маған, Нурка, Кука, бәрі көмектесіп отыр, өзімнің достарым, солар салып көмектескен. Мына жақта бірақ қалай секіретінін білмеймін. Че то мына жерге тағы бір блок қою керек, өйткені мына жақтан жетпейтін сияқтысың. Бұлар енді сіздерге ғой, бізге емес. Сіздер осы жақтан, короче, тез өте салайыншы. Короче, өтіп өтіп мына жаққа келесіздер да, бүйтіп сундукты ашып, ішінен осындай железный кирка, топор, меч, 11 железо, 3 алмаз, 64 нан. Короче, достар, өздеріңіз выживать ете бересіздер. Еще бұл жақта өзім, біз деген өзімізге world edit қосып алған едік, короче, топор мод қосып алған едік. Сол, короче, қосып алдық, енді ол өзімізге керек болып қалады. Достар, таң қылып жүрейін, че то қап қараңғы болып кетті ғой. Короче, осы жаққа келесіздер жаңағы спауннан шыққаннан кейін. Мына жақта өздеріңіз отырып, білмеймін енді, әңгіме айтасыздар ма, әйтеуір Нурка жасап қойған еді, әдемі жасап қойған. Нурка ма, Кука ма, ұмытып қалдым өзім, әйтеуір екеуінің біреуі салды. Короче, мынаны да кім салған, білмеймін, походу, Кука мен Алихан салды. Искостан деп әдемі салған. Сосын мына жаққа жаңағы енді мына спаун, мына жақтан өтесіздер, жол жасап қойдық. Мына жақта ақ орда, андай необычный, Алихан өзі жасады енді, дизайнер ғой, дизайнер деп, аны, короче, қалай, бьюльдер ғой, бьюльдер ма, қалай айтады? А, достар, тілім келмей жатыр. Короче, осы екінші этажына көтереміз. Бірінші этажда ештеме жоқ, кіріп жүре берсеңіздер болады. Екінші этажда вот осылай отырасыздар. Маған деген сұрақтарыңыз болса, кіріп сұрайсыздар. «Президенттің бөлмесі, рұқсатсыз кіруге болмайды» деп жазып қойғанмын өзім. Мына жақтан келіп, короче, осылай отырып сұрақтарыңызды қоясыздар. Мына жақта өзім отырамын мен, короче. Сосын мына жағында менің өзімнің бөлмем. Бұл жаққа да тоже кірмеңіздер, достар, кірмеңіздер дейін, бұл жақта ондай ештеме жоқ, ондай сокровище андай, короче, ішінде мен сақтайтындай алмаздым жоқ, тығатындай. Кірсеңіздер, кіріңіздер, бірақ нені, жаңа президенттің мына жақта сөйлесетін бөлмесіне кірмеңіздер вообще. Короче, сосын мына жаққа келеміз. Мына жақта, айтпақшы, мысалы, кім серверді жарады, бостан босқа тиіседі көп, неде, комментарияда, мынау енді комментарий, чатта, короче, көп боқтайды, мат сөзін қолданады, соның бәрі, соның бәрі деп осы. Сосын кім мені жаңағыдай, мысалы, кім сияқты, Ясин деген. Соның құлдары, Ясин күшіктері деп айтпай ақ қояйын, ладно, керек емес сияқты. Сонда да Ясин адамдар келіп, мына жаққа келіп жарып тиісетін болса, білмеймін, сразу бан береміз, или мына жақта отырады. Енді отырғанда отыра берсін. Короче, достар, сосын мына жақта ПВП. Үлкен мына жаққа бір жазып қойған ПВП, ПВП деп. Короче, кіресіңдер, үстінде адамдар қарап тұрады. Үстін, достар, ойлап қалмаңыздар, ашық тұр шынымен деп, үстінде барьер толып тұрған. Просто енді көрініп тұрсын дегенім ғой. Нормально болады. Сосын осылай тұра берсін, короче. Ол жақта қырыламыз, басқа, жоқ, өзімізбен, адамдарымызбен қырылсақ болады, соғыс болатын кезде дайындалып. Сосын осылай жүреміз. Өздерің үйлеріңізді келіп мына жаққа жасасаңыз болады, міне. Жолдың жанына, мына жаққа қаратай, мына жаққа ортасына салсаңыздар болады. Ертең біз андай постройщиктерді аламыз, әлі мына жақты толтырамыз жермен. Толып тұр ғой жер деген, судың үстінен толтырамыз дегенім ғой. Ал мына жақ, кірмеңдер, админ үйі кірсеңдер бір сағатқа түрмеде шіріп келесің. Короче, бұл Нурканың үйі. Өзі жасаған, тек ішін ғана жасап бердім мен. Нурка досым болған соң өзі еще админ боламын деп өзі таңдаған. Үстін бәрін осылай өзім істеп бергем. Үйін деген үстін деп ғой. Сары цвет ұнайды, сосын осылай жасап бердім. Ойбай, мынаны сындырып жүріп, мәш. Қолыма мына пышақты ой, меч ұстап жүрмін екен. Қойып жіберейін. Так, достар, сосын жаңа телеграмға кіріп сіздер бәрін біле аласыздар. Ол жақта сосын бөлек чат та бар. Чаты да бар, өздеріңіз кіресіздер, көресіздер, чаты бар. Болмаса маған айтыңыздар, мен сіздерді қосамын, друзья қабылдап дегенім ғой. Енді достар, видео шамалы ұзақтау болсын, хотя 10 минуттай деп. Сіздермен әңгіме айтып, мына жерді толтырып тастайын. Оп, мына жерден бүйтіп, короче. Достар, сосын кім не болғысы келеді, нормально адам, жаңағыдай нормально көмектесетін, бір постройщик қолынан жақсы бір нәрсе келетін, сондай адам болатын болса, маған личка жазыңыздар. Мен сіздерді қосам, любой адам қылам. Сіздер өздеріңіз болғыларыңыз келсе. Дұрыс деген жоқпын что-то. Хоп, тұрып қалғансың ғой. Так, достар, енді осылай шамал жасап тастайық, өткен жерді үлкейту керек деген сияқты ғой енді. Достар, сосын соғыс, короче, соғыстар болатын болса, бір елдермен мен сіздерге жазам, достар, жазам дегенде, жаңағы Еско Фэмилиға өзім сіздерге жазам не туралы екен. Ол жақтан мен YouTube House-та қолданатын модтарым бәрін сол жаққа жіберіп сіздермен бөлісіп отыратын боламын. Бүткіл ақпараттың бәрін сол жақтан аласыздар, короче, достар. Сол жақта отырыңыздар, короче, сол жерге ой, достар, короче, сөйлемеймін. Кекешінен қалдым ғой. Не дегенімді өзім түсінбей қалдым. Короче, в общем, достар, телеграмға кіріп, мен каналыма кіріп кетіңіздер, сол жақта бүткіл ақпарат болады. Өйстіп айтпасам, достар, бір сағат не деп кеттім? Еріма тиіп кетті ғой. Так, болды ма? Үстіне алмасақ. Йо, достар. Үлкен жер істеп жүрдім бе? Бір сағат ойланып болды. Найзаға не көрді? Ясно алып қояйыншы. Мынау, достар, істейтін болды ма, не қылса, не болды? Что-то қатты істеп жібердім ба? Тым болмады ғой. Так, достар, ладно, енді осымен видеоны аяқтайтын сияқтымын. Мен сіздерге тек осылайынан өзіміздің осы серверді көрсетуге тек обзор түсіріп кетейін дегенім ғой. Ладно, достар, жаңағы мен описанияға тастап кетемін бүткілін, соған кіріп, короче, көресіздер ғой. Ладно, достар, сіздермен болған мен, Юско, достар, сау болыңыздар.